Бүгінгінің басты тақырыбына келсек, Шанхай ынтымақтастығы ұйымының сапына бүгін Беларусь мемлекеті ресми кіріп, толық қанды мүшесі атанды. Астанада Қазақстанның төрағалығымен 4-ші рет Шанхай ондығына айналған саяси бірлестіктің саммиті өтті. Басаяғы 25 құжатқа қол қойылып, ұйымға кіруге үміткер елдер тізімі қаралды. Күллі әлем көз тіккен жиын жайында әріптесі Майжан Шамшидин кеңірек тарқатады. Астанада кешеден бері мейман аяғы үзілген жоқ. Премьер-министр Олжас Бектенов сағат сайын ұшып келген мәртебелі меймандарда халықаралық әуежай мен басты резиденция арасында күтуден қолы тимет. Барлығы ұйымның да ұйымы бар, десе де қазақ елі үшін бәсі жоғары, мәртебесі биік Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне ат басын бұрғандар. Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпинь. Әуел баста Шанхай бестігі болып құрылған одақ. Бүгін Беларусь мемлекетімен толығып, әлеуеті қуатты, ондыққа айналған жайы бар. Бәрінен де тәуелсіздік сарайына маңызды құжатқа қол қоюға келген Александр Лукашенко дән риза. Әріптесін тарихи сәтпен құттықтаған Қасым Жомарт Тоқаев Беларусь барлық ресми сатыдан сәтті өтті деп қорытындылады. И авторитетных международных структур. Бірлескен күш-жігер, шанхайлық рухты нығайту, және Шанхай қағидаттарын ілгерілету арқылы, біз Шанхай ынтымақтастық ұйымын ең беделді халықаралық құрылымдарының біріне айналдырдық. Бүгін Астанада өтетін саммитте ұйымымызды одан әрі кеңейту туралы маңызды шешім қабылданады. Осыған байланысты Беларусь Шанхай ынтымақтастық ұйымына толыққанды мүшелікке өту үшін қажетті рәсімдерді аяқтады. Ұйымның құрамына кіретін ондықтан бөлік 3 бақылаушы мен 14 диалог жөніндегі серіктесі бар бүгінде. Осылайша әлем халқының 45% қамтып отыр. Мүше елдердің жалпы ішкі өнімі 2023 жылдың соңында 24 триллион доллар немесе әлемдік жалпы ішкі өнімнің 24% құраған. Ұстараның жүзінде қылпылдап тұрған мына заманда көршілердің тату болуы ауадай қажет. Сондықтан сарапшылар ұйым стратегиясы Қазақстанның ұстанымы мен тұспа-тұс келеді деп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы әлемдік глобалды универсалды ұйым болып табылса, Шанхай ынтымақтастық ұйымы осы өңірдегі Еуразия континентіндегі маңызды ұйым. Бірақ ұстанымы біріккен ұлттар ұйымының ұстанымына жақын ұқсас. Яғни барлық мемлекеттерді бірлікке шақыру. Мәселені найзаның ұшымен емес, қаламның ұшымен үстелдің басында шешу. Жалпы Қазақстан бас аяғы 4 рет ұйымға төрағалық еткен, соңғы үшеуінде бас қаламыз Астана меймандарды күтіп алған. Осы жылдар ішінде еліміз саяси, сауда, экономикалық, ғылым салаларын дамытуда өз керегін алды деп есептейді отандық саясаттанушылар. Шанхай ынтымақтастық ұйымына үлкен мүшесі Қытай деп айтсақ болады. Қытайдың батысқа есігі Қазақстан. Сондықтан ең алдымен Қытай осы Қазақстанмен қарым-қатынасты жөндеп, сонымен достық қарым-қатынасты ары қарай нығайту арқылы Еуропаға есік ашылатын тікелей түсініп отыр. Қазақстан жерімен өтетін халықаралық 13 жол автомагистраль бар. Оның 11 мың километрін осы Шанхай ұйымының әрекетімен жөндеп алуға тырысады. Соңғы жылдары Үндістан, Иран мен Беларусьтің ұйымға мүшелікке өтуі Шанхай ынтымақтастық ұйымының салмағын арттыра түскен. Бүгінде 25 құжатқа қол қойылды. Оның ішінде негізгісі Астана декларациясы. Ал алдағы 2 жылда ұйымның бас хатшысы болып бұрынғы қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев тағайындалды. Шеттен келген әлем лидерлері Қазақстан төрағалығымен өткен елордадағы Шанхай ынтымақтастық ұйымының кеңесіне бір ауыздан жоғары баға беруде. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бұл саммитте мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайтуға ерекше назар аударылғанын айтты. Әсіресе ұйымға мүше мемлекеттер үш зұлым күш, яғни терроризм, сепаратизм мен экстремизмнің ізін кесуде бірігуді сұрады. Айта кетейік, келесі ұйым төрағалығы Қытайға өтті. Айжан Шамшидин, Асылхан Сәменбетов, КТК, Астанадан.